Ордалықтар экспо алаңына жиылды. Мұнда халық назарына Қазақстанның менің атты концерттік бағдарлама ұсынылды. Сағат 16:00-де басталған мерекелік шараның шымылдығын өнерпаз балалар ашты. Айтулы күнге орай Астаналық өнер мектебінің оқушылары ән мен күйден шашу шашты. Араларында жеке авторлық туындыларын орындаған әнші бүлдіршіндер де бар. Балақайлардың өнеріне тәнті болған жұрт тарқамат. Өйткені мерекелік думанның көрігін елордалық көркем өнерпаздар ұжымы, қалалық филармонияның әртістері және эстрада жұлдыздары қыздырды. Республика мерекесімен құттықтағым келеді. Осылай аспанымыз ашық, еліміз аман, Қазақстанымыз дамы берсін, гүлдене берсін, өрлей берсін дегім келеді. Керемет күн, керемет халық жақсы қабылдап жатыр. Айта кетейік, ашық аспан астындағы концерт түнгі сағат 11-ге дейін жалғаспақ, ал республика күнін ұлықтап келген елордалықтар барша жұртшылыққа ақжарма тілегін арнап жатты. Қуаныштымыз. Осы мерекеміз, республика күніміз 13 жылдан кейін қайта оралып, біздің президентіміз Тоқаевтың арқасында осындай болып жатқанына өте қуаныштымыз. Енді біз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Өте үлкен күн деп санаймыз. Қазақстан тек қана өркендесін, үлкен болсын, бай болсын. Алға қазақ.